Намаздар, құрметті депутаттар, құрметті Айрат Шоқбайұлы, құрметті депутаттар, Қазақстан Республикасының жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы заңын басшылыққа ала отырып, аудандық мәслихаттың кезектен тыс 34-ші сессиясының жұмысын бастауға рұқсат етіңіздер. Аудандық мәслихаттың сессиясына қатысуға тиісті 13 депутаттан бүгін сессияға 12 депутат қатысып отыр. Сессияға қатысушы депутаттардың саны сессияны ашуға толық өкілеттік береді. Сессияны ашу жөнінде кімде қандай ұсыныс бар? Сессияны ашылсын деген депутаттардың қол көтеріп дауыс беруін сұраймын. Қарсы қалыс жоқ. Аудандық мәслихаттың кезектен тыс 34-ші сессиясын ашып деп жариялаймын. Құрметті депутаттар, сессияның жұмысын қамтамасыз ету үшін сессияның жұмысшы органдарын сайлап алуымыз керек. Сессияның есеп комиссиясына депутаттар Мақсат Ерубай, Нұржан Орынбасар, редакциялық комиссия құрамына Бекзат Төкеев, Полат Бәзілбай сайлансын деген ұсыныс бар. Қалай қарайсыздар? Онда осы ұсыныс қабылдансын деген депутаттардың қол көтеріп дауыс беруін сұраймын. Қарсы қалыс жоқ. Ұсыныс қабылданды. Сессияның жұмысшы тобының құрамы сайланды. Құрметті депутаттар, бүгінгі сессияның күн тәртібін бекітіп алуымыз керек. Күн тәртібінде ұсынылып отырған бір ғана мәселе. Отырар аудандық мәслихаттың 2025 жылғы 24 желтоқсандағы нөмірі 30/173-8 2026-28 жылдарға арналған аудандық бюджет туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы мәселе бүгінгі сессияның күн тәртібіне енгізілсін деген депутаттардың қол көтеріп дауыс беруін сұраймын. Қарсы қалыс жоқ, күн тәртібіне енгізілді. Бүгінгі күннің күн тәртібі бекітілді. Құрметті депутаттар, сессияның күн тәртібіндегі мәселені қарауға көшеміз. Отырар аудандық мәслихаттың 2025 жылғы 24 желтоқсандағы нөмірі 31/173-8 2026-28 жылдарға арналған аудандық бюджет туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы мәселе бойынша баяндама жасау үшін сөз экономика және қаржы бөлімінің басшысы Көлбай Асқарға беріледі. Тұрақты комиссияда қаралған Ана жерді сұрып көрсін. депутаттардың өздерінің қоятын сұрақтары бар, сол сұрақ жауапқа көшсек мәжілісі. Баяндамашыға сұрақтарыңыз бар ма онда? Жаңа мекемесінің басшысы шақырғанымыз ғой, сол жоқ болып тұр ғой. Қалеге, сұрақ қойып тұрсыз. Жоқ, енді келді ғой қазір. Енді ғой сұрақ. Ne kaçtınız yani oturacağız mı? Жоқ, осы баяндамашыға сұрақ қойыңыз да, әдеусіңіз. Жылу мекемесі бойынша айтсаңыздаршы. Антымына қойдың бекіткен бағасы 90 миллион теңге үстіне ашып беріледі үкіметтен дейді. Солай ғой, Бізде енді жалпы нені қанша миллион ақша жиналатын есебін білмей адамыз ғой біз. Асекеміз өзі қызмет оны сақтарды білген сосын бұл кісіні шақыртқанды ғой. Ауданда қанша ондарда жекеменшік нелер бар, объектілер бар. Содан түсетін ақшаның сумасы қанша деп сұралған ғой. Жетпейді ақша, да жетпейді. Так, Отырар жылу жүйесі мен және канализация жүйесі екінші саласы жұмыс істейді. Былтыр 2025-те бізде жаңағы жылуға газға ақша бөлінбеген, тарифте қосылмаған. Біздің тарифіміз халыққа 101 теңге бір квадратына. Мекемелерге, бюджеттік мекемелерге 4500 гекакалориясына. Коммерческийлерге 5100 теңге қаралған. Осымен жиналып бізде 55-56 мың ақша жиналады жылуда. Біздің еңбек ақымызға себетімізге 55 миллион ба, мың ба? Миллион. Жылына 55 миллион ба? Иә.
Бұл да бұрынғы қарыздарды былтыр жиналып 72 миллион ақша жиналды. Бірақ 15 миллионына 2 котелді жұмыс істедік біз. Ремонттан шығардық. Бізде енау екінші канализация бар, одан 21 миллион ақша жиналды. 8 миллион үмітке кетті. Бірақ ол жылудың есімен жауып отыр бір мекеме болғасын. Бізде қазір ол газ дейтін не жоқ, өз тарифімізбен не жатыр, газды ЖКХ келіп жарып отырып, соларды төлейді. Ал енді былтырғы айтқанда былтырғы 41 теңгеден газ болған кезде орталық котельный суткісіне бір суткіде 500 мың теңгенің газын жағады. Үшешікпен салыстырып көргенбіз. Қызыл туы 100 мың жағады. Күндігіз былтыр 41 теңге кезде 600 мың теңгенің суткісіне. Оны 151 мың деп береміз планымызда. 5 ай қыста. Соны 600-ге көбейтсеңіздер 77-78 мың миллион ақша болады. Осындай. Бұрын сәләкімен қанша? 360 миллион. 60 миллион, бір жылдың маусымы. 360 миллион. Қазір 90 миллион болып тұр ма? Иә, ол кезде сәләкі күндігіне орталық 8 тонна, анияқ 2 тонна, 10 тонна сәләкі. Бұл бойынша мен қосып жауап берейінші. Жалпы аудан әкімі орынбасарының тапсырма берген. Осы ЖКХ-ға байланысты мекемелер, коммуналдық мекемелердің бәрін аудит жалдап, толық тексеріп шығайық. Осынша аудиттің қосымшасын сіздерге берейік. Өйткені көп жағдайда қазір осы судың ақшасы да қолма-қол жиналып келген, сол бір жылдың ішінде тек қана Каспиймен төлеп бастады. Жылудың ақшасына да қазір сөзбен айтады, бірақ нақты фактын подтверждение табу қиындау. Біз өзімізге де кішкене жұмақтап отырмыз. Сондықтан да тапсырма берген ЖКХ бөлімін ішіндегі жасыл аймақ бар, жаңа үйлер бар, ауыз су бар, жылыту мекемесі бәрін бір аудитпен өзіміз жеке независимый аудит жалдап, өзіміз білу керек. Қай жерде қандай кемшілік бар, мүмкін бір жерде бір кешене бар ма жоқ па білу үшін тапсырма берген. Осы жақын арада қадеге аудит табыңыздар да осы мекеменің бәрін бір тексеріп шығайық, ол өзімізге керек нәрсе. Соның қорытындысы бойынша сіздерге берейік. Қандай не болды, соны қосымша береміз. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Рахмет, Құрекең. Дүнге Асқарда Асекеңе сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ болсаңда рахмет, отырыңыз. Онда құрметті депутаттар, осы мәселе бойынша шешім қабылдауымыз керек. Шешім жобасы сіздердің қолдарыңызда бар. Шешім жобасына ұсыныс пікірлер бола ма? Жоқ болса онда дауысқа қоямын. Шешім қабылдансын деген депутаттардың қол көтеріп дауыс беруін сұраймын. Сүріңіздер қарсы қалыс жоқ, шешім қабылданды. Құрметті депутаттар, сессияның күн тәртібіне енгізілген мәселелер қаралып бітті. Сессияның өту жөнінде ұсыныс пікірлер бола ма? Жоқ болса, онда аудандық мәслихаттың кезектен тыс 34-ші сессиясын жабық деп жариялаймын.